Қосанайдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде алғаш рет аймақ аралық тәжірибе алмасу өтті. Бұл ерекше іс-шараға Петропавл қаласынан арнайы 16 педагог келген. Екі аймақтың ұстаздары тың тәсілдерді ортаға салып, үздік әдістермен бөлісті. Білім сапасын арттыру үшін тәжірибе алмасу ешқашан артық болмайды. Қостанайдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің тарихында алғаш рет ұйымдастырылып отырған бұл шара екі облыс ұстаздарының басын қосты. Көшпелі семинарға Петропавлск қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің ең үздік көшбасшы педагогтер келді. Ашық сабақ ұйымдастырылып, олар өзара тәжірибе алмасты. Биыл тәжірибе алмасу барысында Қостанай мен Петропавл мектептеріміз арасында көшпелі семинар өтуде. Бұл кездесулер барысында екі аймақтағы педагогтар тек қана өзара тәжірибе алмасып қана қоймай, сонымен қатар өзара кәсіби өзара әрекеттерін кеңейту болып табылады. Жоспар бойынша оқу жылының екінші жарты жылдығында Қостанайдағы зияткерлік мектебінің бір топ көшбасшы мұғалімдері Петропавл мектебіне барады. Болатхан Жүсіпов Петропавл қаласындағы зияткерлік мектептің әдіскері. Аймақаралық тәжірибе алмасу шарасы ұстаздардың кәсіби біліктіліктерін шыңдайды. Қостанайлық педагогтер бізді озық үлгідегі әдістерімен таң қалдырды. Ерекше сабақ үлгілерін есте сақтап, өз мектебімізде қолданатын боламыз, дейді әдіскер. Ендігі біз Петропавл қаласынан арнайы осы Қостанайдың Назарбаев зияткерлік мектебіне келіп отырмыз. Ауа райға қарамай, суыққа қарамай, бірақ маңыздысы бізге тәжірибе алмасу. Кеше біз бір сабақта болдық, бұл кіріктірілген сабақ болды. Информатика мен география пәнінің кіріктірілгені. Менің ойымша енді бір қызықты олар тәжірибені көрсетті, неге десеңіз, бұл жерде әрине кез келген кіріктірілген сабақ ол өз бетімен қызық болады. Өйткені ол дәстүрлі сабақ түрде емес, ерекше түрде өтеді. Сонымен қатар информатика пәніндегі 11-ші сынып база данных дегенмен жұмыс жасайды. Соны география пәніне келтіргені бізге қызықты болып көрінді. Осы біздің тәжірибеміз Петропавл мен Қостанайдың басқа да қалаларға тарай берсін деген сенімдеміз. Бұл бәріне де пайдалы болады деген ойдамын. Тәжірибе алмасуға Петропавл қаласынан 16-ға жуық педагог келген. Олардың ішінде пән мұғалімдері мен әдіскерлер бар. Семинар барысында сапалы білім берудің жолдары талқыланды. Бүгін біз орынбасарларымен және де әдістемелік жетекшілері мен Петропавл қаласынан 16-ға жуық адаммен келіп отырмыз. Ең басты мақсатымыз ол тәжірибе алмасу. Бұл мектепте көптеген жұмыстар жүйелі түрде қойылған. Осы жұмысты ұйымдастыруға атсалысқан әрине осы мектептің басшысы Гүлнәр Оңалбек қызына алғысымыз шексіз. Себебі сол кісінің бастамасының арқасында міне біз келіп қалдық. Мектептің ұжымына алғысымыз шексіз. Кешеден бері бар білгенін жұмысын жасаған көрсетіп бөлісіп жатыр. Жалпы бұл біздің ұжымға жаңа бір серпініс береді деп ойлаймын. Екі күнге жалғасқан көшпелі семинар алдағы уақытта еліміздің өзге де өңірлерінде ұйымдастырылмақ. Ақбота Дүйсенбай, Алексей Дни, Қостанай телеарнасы.